Елімізде суға кету фактісі азаймай тұр. Мәселен, шомылу басталғалы 140 адам суға кеткен. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министр мәлімдеді. Жиында Әлихан Смайылов судағы қауіпсіздік шараларын күшейтуді тапсырды. Себебі былтырғы статистикамен салыстырғанда адамдардың суға кетуі 42%-ке қысқарғанымен, суға шомылу кезіндегі қауіпсіздік шаралары әлі де сақталмай тұр. Біз қайғылы жағдайларға жол бермеу үшін барлық шараларды қабылдауымыз керек. Төтенше жағдайлар экология министрлігіне әкімдіктермен бірлесіп судағы қауіпсіздік шараларын күшейтуді, онда құтқарушылардың болуын бақылауды тапсырамын. Халық арасында түсіндіру жұмыстарын кеңінен жүргізіп, суға түсуге болмайтын жерлерді анық белгілеу қажет.